Армыстар құрметті көрермен, Хабар 24 арнасының эфирінде бастау керек бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Арайызбай. Коммуналдық қызмет сапасы мен төлемақыларының жұмсалуын енді тұрғындар өз бақылауында ұстайтын болады. Ол міндетпен айналысу үшін еш шаңырақ интеллектуалдық ақпараттық жүйесі енгізілмек. Бағдарламамыздың бүгінгі санын дәл осы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын цифрландыру тақырыбына арнап отырмыз. Сұрақтарымызға жауап беретін мамандарды студиямызға әдеттегідей шақырып қойдық. Құрметті меймандар, ең әуелі хабарымызға қош келдіңіздер. Және де әңгімемізді бастамас бұрын шағын ғана кіріспе экранға назар аударайық. Жергілікті атқарушы органдардың мәліметіне сүйенсек, елімізде жалпы аумағы 214,6 миллион шаршы метр, 78402 көп қабатты тұрғын үй бар. Оның ішінде Астана қаласы бойынша 15,6 миллион шаршы метрді құрайтын көп қабатты тұрғын үйдің саны 2587. Қазірде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын цифрлық трансформациялау бойынша жұмыстар жүйелі жүргізіліп жатыр. Бұл тұрғындардың өмір деңгейі мен сапасына тікелей ықпалын тигізеді. Жуық арада тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының бірегей цифрлық платформасын құруға бағытталған ешаңырақ ақпараттық жүйесі іске қосылмақ. Бәрекелді. Қуандық мырза, енді дәл осы ешаңырақ жүйесі туралы толығырақ айтып беріңізші. Ол не, ол қалай жұмыс істейді және де мүмкіндіктері қандай? Бұл жүйенің шешетін бірінші маңызды мәселе ол ашықтық. Ақпараттық ашықтық. Әрбір осы саладағы әр адамға, мысалға үй иесі өзінің үйі жайлы жүйеге кіріп, ішінен ақпарат алуына болады. Сонымен өтініш қалдыруға болады ішінде. Ол өтініштерді мысалға үйді басқаратын мекеме өзі қарауын алып, соны орындау бойынша есеп беріп отырады. Және де осы бұл жерде тағы да маңызды мәселе, біз қазір мынау есептегіш құралдарынан ақпарат алып, сол ақпарат арқылы мына қойылатын төлемақыларды осы есептегіш құралдардың көрсетіміне байланыстыру. Бұған дейін мысалға табиғи монополиялар өздері қойып келген болса, енді қазір есептеуді біз осы көрсеткіштердің арқасында осы үй иесіне өзіне бақылауына бергіміз келеді. Осы шешетін маңызды мәселелер. Түсінікті. Енді мына ешаңырақ жүйесі туралы шағын ғана ақпарат келтіре кеттіңіз, оның шығу тарихы немесе қандай бір елдің тәжірибесіне сүйеніп жасалған дүние бұл? Енді тәжірибе десек, бұл салада қазір мысалға Сингапур, Германия, Россия сияқты елдерде қазір жақсы даму үстінде. Ең алдымен осы елдердің тәжірибесін зерттеп, оны сол арқылы өзімізге бейімделген жүйе құрастырдық. Осы жүйені қазір біздер пилоттық режимде тексеріміз келеді. Ол үшін қазір 16 аймақтан бізге пилоттық жобаға қатысатын тұрғын үйлер берілді. Атап айтса, бір 151 тұрғын үй бар. Сол тұрғын үйлер бойынша біз қазір осы жылдың аяғына дейін осы жүйені енгізу барысында кездескен проблемаларда, оның астында астарлы жатқан кейбір проблемаларда шыққан, соның бәрін болашақта осы жүйенің ары қарай дамуы кезінде шешуге тырысамыз. Бәрекелді. Яғни бұл жүйенің мақсаты бір транспаренттікті алып келу, дұрыс қой, иә? Осы орайда Әсет мырза, жалпы министрлік өкілдеріне мынандай бір сұрақ сізге. Бұған келуге не түрткі болды? Бұл мына жүйе қандай мәселелерге шешім болмақ? Аталған аппараттық жүйе енгізу себебі бұл біріншіден пәтерлер ие кооперативі немесе басқарушы компаниялар қызметінің ашықтығы болмауы, сонымен қатар үйді күтіп ұстауға кететін қаржы құралдары бойынша есептің болмауы немесе толыққанды болмауы, және сонымен қатар тұрғындармен кері байланысты болмауы, осындай себептер осындай жүйені енгізу себебі болып. Қай жылдан бері бұл жүйе іске қосылмақ? Негізі қазір министрлікпен және жергілікті атқарушы органдармен әрбір аймақта пилоттық үйлер бекітілген. Сол пилоттық үйлер осы жылдың бірінші қараша айына дейін ешаңырақ атты жүйеге қосылу керек. Сондай жұмыс атқарылып жатыр. Осы орайда Жандос мырза, келесі сұрақ сізге арналады. Мына пәтер иелерінің кооперативіне қатысты біраз сөгіс айтылып жатыр.
айтылды да бұған дейін. Бұнымен қаншалықты келісесіз? Және де мына пик деп атырмыз ғой, пәтер иелерінің кооперативіне төрағаларына әсіресе айтылатын сындар орынды ма? Бізде ең басты мәселе, ең басты сөз бізге, біз ашық жұмыс істей алмаймыз осы уақытта. Мысалға ашық жұмыс істеймін деген пәтер үйлер кооперативлері мынау WhatsApp, Telegram приложениелерін пайдалануға міндетті болып тұр қазір осы тұрғанда. Халық өткені ашық көргісі келеді қалай болады. Но мысалға біздің тіптен, біздің пәтер үйлер кооперативінде тіптен Facebook-ты деп пайдаланып отыр. Істелген жұмысты сонда суретін саламыз. ЕКСК деген бар. Сол ЕКСК-ны да пайдаланамыз. Оның көрсеткіштерді сол неге ЕКСК-ға енгізіп отыр. Халық ай сайын оны көріп отыр. Мен толықтай қолдаймын бұл нені, бағдарламаны. Енді ең бастысы бұл шик болмау керек та, халық оңай пайдаланып, оңай түсінетіндей жағдай болу керек. Ең бастысы мен сол тілегім. Ал жаңағы сіз айтып кеткендей, халық наразылығы ол сол ашықтық жоқ. Соны халық оны көріп отыр ғой. Қазір халық сауатты, оны бәрі ашық көрінеді. Сондықтан халық наразылығын білдіреді. Бәрекелді. Пікіріңіз өте орынды. Қуандық мырза, осы орайда мына коммуналдық желілерді цифрландыру дейміз. Үйді онлайн басқару туралы баяғыдан айтылып келе жатыр. Тұтас елді айтпай қояйық, мына ақылды Астана осы жүйеге толыққанды қашан көшеді? Біздер қазір жаңа от айтқандай, Әсет айтқандай, бізде барлық облыстан әкім орынбасарларының тыңдалды. Олардың мүмкіншіліктері, қаржыландыру мәселелерінің бәрі барлығын бойынша есептеліп, жол карталары бекітілді. Сол жол карталары бойынша қазіргі прибурландыру бағдарламасы бізде 2022 жылға дейін есептеліп отыр. Себебі бұл бұны түсіну керек, бұл жерде үлкен қаражат керек. Сондықтан біздің қазіргі ақпараттық жүйе біріншіден жаңағы прибурландыруға қатысты болады. Демек біз 2022 жылға дейін толық Астана мен бірге басқа да өңірлерді қамтамасыз етуге мүмкіндігіміз болады деген сенімдеміз. Тамаша, тамаша. Жалпы Жандос мырза, дәл қазір мұндай жаңа технологияларға еліміздегі кооператив қызметкерлері дайын ба? Енді бағана айтып кеткендей, бәрі дайын болу мүмкін емес. Себебі өздеріңіз білесіздер, бізде көбінесе, мысалға жиналыстарда, жиындарда байқаймыз ғой, көбінесе пәтер иелер төрағалары, мысалға үлкен кісілер. Жасыратын жоқ, енді үлкен кісілер. Әрине, бір кісілер, бір пәтер иелер төрағаларына қиындық болып келеді ол. Қалғандары енді мен алып кетеді деп ойлаймын. Халыққа да қиын. Әсет мырза, Қуандық мырза, жалпы қандай да бір көмек бола ма осы оқыту бойынша, осы технологияларға дайындау бойынша қызметкерлерді? Бұл пилоттық жоба, айтып отырғанымыз бұл кешенді жоба. Бұл тек қана жаңағы бағдарламалық жабдықты енгізумен шектелмейді. Бұл жаңа айтқандай приборландыру бар, бұл жаңа айтқандай оқыту бар. Бұл жерде жаңағы көп мүмкін халықтың арасында да әртүрлі адамдар, мүмкін жас болуы мүмкін, мүмкін кәрі болуы мүмкін, жаңа технологияларға мүмкін кейбіреулер қарсы шығуы мүмкін, қолданбаймыз деп айтуы мүмкін. Сол себепті де біздер қазір барлық жағдайда барлық болатын жағдайларды жан-жақты қарастырып жатырмыз. Қаржыландыру мәселесіне көшсек, жалпы ауқымды мұндай жобаға қаражатты қайдан алмақсыздар? Қазіргі таңда қаржыландыру мәселесі ол қарастырылды. Сонымен бірге осы есепке алу құралдарын және өзін ақпараттық жүйе жүйесін өзін енгізу мемлекет және кәсіпкерлік арқылы енгізілу қарастырылды. Бұл жерде қоса кетейін. Бұл негізінде бұл бағдарлама бұл жекеменшікке көп табыс көзін береді. Жүйеде үй иесі болады. Ол дегеніміз миллиондаған аудитория. Бұл біріншіден жаңағы айтады ғой, жарнамаға мүмкіндік береді. Екіншіден жаңағы өздерінің қызметтерін сатуға сол жерде. Бұл жерде ағылшынша marketplace дейді. Сол marketplace ұнады. Және бұл жерде жаңа тағы бір айта кететін жайт, бұл жаңағы бағдарламаның иесіне ол аналитикалық ақпарат жасауға мүмкіндік береді. Ол аналитикалық ақпарат кейіннен мүмкін үй иелеріне де барлық қызығушылық танытқан адамға оны да сатуға болады, әлде қаржы беруге болады бұл жағынан. Бәрекелді, бұл да бір жақсы жаңалық. Жандос мырза, өз аузыңызды айтып кеттіңіз. Жалпы мына толықтай ашық саясат пәтер иелерінің кооперативтеріне, олардың қызметіне кедергі етпей ме? Негізі толық ашық саясат жасайтын уақыт келді, кезең келді. Халық
шындығына келетін болсақ шаршады осы уақытта. Үй тозып жатыр. Мынау сондықтан сол себеппен мен өте дұрыс деп есептеймін, бірақ менің бір ойым сонда қалай сұрақ қоюға болады? Әрине болады. Мен сұрақ кетейін дегенім, жаңа сіз айтып отырсыз, мынау коммерциялық пайдалану, сонда біздің халық тұрғын үйлер пәтерлерінің несінен кетіп, ол басқа біреуге кетеді ма? Нелер жаңа управление дейді ғой енді, басқару міндеті? Мен соны түсінбедім. Сіз жаңа айттыңыз, анау коммерциялық неге жаңа бағытқа ма? Келген адамдар, мысалға, соған ақша салған адамдар, соларға бір нелер льготалар беріледі деп, жарнама орнатуға болады. Қайда жарнама орнатады? Мысалға, сұрағыңыз өте орынды. Бұл жерде айта кету керек. Бұл ең біріншіден портал дейді ғой, ақпараттық жүйе. Сол ақпараттық жүйе бұл интернетте болады біріншіден. Және қазір біз Google Play, Apple Store-ға шағымдама бердік. Осы мобильдік қосымшаларымыз болады. Халыққа смартфон арқылы көруге. Вот мобильдік қосымшаның ішінде, мысалға, қызмет көрсетушілерге арнайы бір бөлме болады. Арнайы бөлме болады. Сол бөлме арқылы, мысалға, үйді үйдің ішін әрлейтін адамдарға, мысалға, басқа да адамдарға өзінің жарнамасын қоюға. Ол, мысалға, сіз үй иесі болып кірдіңіз өзіңіздің жеке кабинетіңізге. Сіздің бар ішіндегі әрекеттеріңізге байланысты жүйе өзі шешім қабылдайды. Бәрекелді, жауабыңызға рахмет. Құрметті қонақтар, дәл қазір біздің арнайы тілшіміз арнайы бір бейне материал дайындаған екен. Осындай бір пик қызметімен танысып қайтқан екен. Ендеше экранға назар аударайық. Астанада эпик жобасы пәтер иелері мен пик арасындағы байланыстың тиімді көпіріне айналды. Ақпараттық жүйе тұрғындардан түскен шағымдарды өңдеп, есепті жариялайды. Онлайн дауыс беруді өткізеді және тұтынушыларға хабарлама жібереді. Мобильді телефон арқылы пикке шағым жіберуге мүмкіндік беріліп отыр. Сіздің жолдаған шағымыңыз кепілді түрде пикке түсіп, оған номер беріледі. Және шағым бойынша қандай өзгерістер болып жатқаны туралы хабарлама алып отырасыз. Жұмыс аяқталған соң сапасын бағалауыңызға болады. Буквально с февраля. Осы жылдың ақпан айынан бастап ePIK жүйесін іске қостық. Жұмысымыз біршама жеңілдеді. Уақытты да тиімді пайдалануға мүмкіндік беріліп отыр. Мобильді қосымшалар арқылы тұрғындарға ортақ пікір алаң ашылды. Мұнда үйдің күтіміне қатысты барлық ақпараттар қол жетімді. Авариялық жағдайлардың да алдын алуға септесіп отыр. Бәрекелді. Және де бағдарламамыздың уақыты өз мәресіне жетіп қалды. Соңғы сұрағымыз бар. Барлықтарыңызға ортақ. Мына е шаңырақтан басқа тағы қандай жобаларыңыз бар? Жалпы мына болашақта тағы қандай салаларды цифрландырмақсыздар? Қазіргі таңда бұл е шаңырақ ішінен жаңағы смарт келісім шарт, грин келісім шарт деген салаларымыз бар. Сонымен қатар жаңағы big data дейді алшынша, сол үлкен ақпараттарды өңдеу бойынша жұмыс болады. Оның қажеттілігі қазір аналитикалық ақпараттарды осы мемлекеттік органдарға береді сәйкесінше. Ал енді болашаққа келетін болсақ, жаңағы искусственный интеллект дейді ғой, жасанды интеллект. Жасанды интеллект. Осы жасанды интеллекттің элементтерін қолдануға болады болашақта. Одан ары қарай дамыту керек. Түсінікті. Керемет жауаптарыңызға рахмет. Әсет Мырза, Жандос Мырза, айтылмаған қандай мәселелер бар? Негізі бәрі айтылып кетті деймін, енді жалпы осы тақырып бойынша бәрі айтылды ғой енді. Мен өз басымда бұған қосып сұрайтындай әзірше сұрағым жоқ, себебі оны әрі қаратай енгізгеннен кейін көріне бастайды ол. Пилоттық режим болғандықтан бәрібір мен келешекте өзгертіледі, бір толықтырылады дегендей ойдамын, сондықтан әзірше сұрағым жоқ. Бағдарламаны тоқтатарымыз осы деп ойлаймын. Құрметті қонақтар, біздің бағдарламамызды Америка тарихшысы Чарльз Кендалл Адамстың мынандай бір сөзімен аяқтағым келіп тұр. Өзінен талап етілгенді ғана істейтін адам жетістікке жетпейді. Ол үшін артық еңбектене беру керек екен. Бұл мәселе дәл осы пик қағатысты айтылған секілді. Ең бастысы алға қарай жылжу керек, ал цифрландыру оларға жаңа серпін береді деген ойдамыз. Құрметті қонақтар, бізге уақыт тауып келіп, бізбен сұхбаттасып, сұрақтарымызға жауап бергендеріңізге мың алғыс. Ал қадірменді көрермен, шешімін таппай жүрген сұрақтарыңыз болса, немесе мемлекеттен қолдау іздеп жүрсеңіз, бізге хабарласыңыздар. Барлық сауалдарыңызды біздің электрондық поштамыз не әлеуметтік желідегі парақшаларымызға жолдауларыңызға болады. Келесі аптада қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.